Түркістан облысы, Арыс қаласы, жас натуралистер, техниктер, туристер станциясы. Қосымша білім беру педагогы Бақыт Серғазыұлы. Бүгінгі қашықтықтан оқыту сабағымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы туристік серуендер мен жарыстар және жорықтарда қажетті азық-түлік мөлшері. Сабағымыздың мақсаты жаяу жүру туризмі кезіндегі туристік серуендер мен жорықтар және жарыстарда тамақтануды ұйымдастыруды ұғыну. Сабағымыздың барысы жорықтың ерекшеліктеріне байланысты тамақтандыруды ұйымдастыру. Жаяу жүру туризмі кезіндегі туристік серуендер мен жорықтар және жарыстарда тамақтану режимі. Жорықтардағы су және су-тұз режимі. Жорықтың ерекшеліктеріне байланысты тамақтандыруды ұйымдастыруды қарастырып көрейік. Ыстық тамақ қалыпты үй жағдайынан лагерге көшу кезінде бұрыннан қалыптасқан диета мен тағамның сипатын күрт өзгерту дұрыс болмайды. Бұл ас қорытудың бұзылуына әкелуі мүмкін. Жаяу серуендеу мен саяхатқа қатысушылардың маршрут пен қозғалыс тактикасын жасау кезінде серуендеу режимін белгілегенде үйдегі тамақтану режимінен ерекшеленбеген жөн. Бұған 3 реттік ыстық тамақ сәйкес келеді. Бұл қарапайым өмірде қабылданған күнделікті режимді ұстануға ғана емес, сонымен қатар маршрут бойынша қозғалысқа байланысты энергия шығындарын ұтымды толтыруға мүмкіндік береді. Таңғы ас. Оның мақсаты жұмыс күнінің ең ұзақ бөлігі процесінде мүмкін болатын ұзақ жұмыс жағдайын сақтау үшін денеде энергия қорын құрау болып табылады. Өйткені туристік сапардағы физикалық белсенділіктің негізгі мөлшері таңғы ас пен түскі ас арасындағы кезеңге түседі. Таңғы ас жоғары калориялы болуы керек. Күнделікті диетаның жалпы калориясының шамамен 30% оңай сіңетін мөлшері аз қантқа, фосфорға, С және В12 дәрумендеріне бай болуы тиіс. Калориялы таңғы ас 1250-1700 килокалория аралығында болуы тиіс. Астың қуаты, яғни калориясы туристік саяхаттың күрделілігіне байланысты болады. Түскі ас. Оның мақсаты 2500 килокалория немесе одан да көп жолда қажет ететін маршруттағы үлкен жұмыс қарқындылығы мен таңғы астың жалпы калория мөлшері шамамен 1400 килокалория және таңғы астан кейінгі 3 сағат қозғалыс арқылы құрғақ тамақтану шамамен 500 килокалория арасындағы сәйкессіздік нәтижесінде денеде пайда болған энергия шығындарының жетіспеушілігін өтеу. Сондай-ақ 45-50 минут қозғалыс арқылы шағын аялдамаларда шамамен 100 килокалория түскі аста болуы керекті күнделікті рационның жалпы калориясының 30%-на дейін жануарлар ақуызының жоғары пайызы, көмірсулар мен майлардың көп мөлшері болуы керек. Түскі асқа құрамында талшыққа бай және асқазанда ұзақ уақыт сақталатын ең қиын сіңетін тағамдар болуы керек. Түскі астың калория мөлшері маршруттың күрделілігіне байланысты 1000-1700 килокалория аралығында құрайды. Кешкі ас. Оның міндеті өткен жұмыс күнінде жұмсалған энергияны мүмкіндігінше қалпына келтіру және денені келесі күні маршрут бойынша қозғалысқа дайындау. Кешкі асқа кіретін өнімдердің ассортименті тіндік ақуыздарды қалпына келтіруге және ағзадағы көмірсулар қорын толықтыруға ықпал етуі керек. Кешкі асқа асқазанда ұзақ сақталатын жүйке жүйесі мен асқазан ішек жолдарының қызметіне күрт салмақ түсіретін тағамдарды жеуге болмайды.
Кешкі астың калория мөлшері 1700 килокалорияға дейін. Жорықтағы су және су-тұз режимі. Су адамға қалыпты өмір сүру үшін қажет. Бұл организмдегі барлық химиялық өзгерістер болатын орта. Судың мәні оның химиялық және физикалық қасиеттерімен де анықталады. Су адамның дене салмағының 65%-ін құрайды. Дененің тіндері арасында судың таралуы бірдей емес. Қандағы су мөлшері 83%, бүйректе 82,7%, дәнекер тінде 80%, өкпеде 79%, бұлшықеттерде 75%, теріде 72%, сүйекте 46%-ды құрайды. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, жаяу жүру туризмі кезіндегі туристік серуендер мен жорықтар және жарыстарда тамақтану режимі үйдегі тамақтану режиміне сәйкес келуі керек. Мысалы, таңғы, түскі, кешкі асты өз уақытында қабылдау қажет. Жаяу жүру туризмі кезінде адам ағзасы терлеп, денедегі су мөлшері біршама төмендейді. Мұндай жағдайда суды шамадан көп ішу шөлді бірден төмендетпейтінін ұмытпауымыз қажет. Су асқазанға, содан кейін аш ішекке және тоқ ішекке сіңу сатысынан өтіп, қандағы тұздардың концентрациясын қалыпты мөлшерге өзгерту үшін қанға сіңуі керек. Содан кейін ғана орталық жүйке жүйесі шөлдеу күйінің өткендігі туралы сигнал ретінде белгі береді. Бұл 10-15 минутқа созылуы мүмкін. Сондықтан бірден көп су ішу дұрыс болмайды.